Армысыздар, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күнін айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Мәңгілік даңқ шеруі, концерттік бағдарламалар мен мерекелік от шашу. Қарағанды облысының халқы ұлы женістің 73 жылдығын үлкен көлемде атап өтті. Еліміздің қарулы күштеріне 26 жыл толуына орай өткізілген әскери шеруді қарағандылықтар тікелей эфирден тамашалады. 7 мамыр күні өткен жауынгерлік парадқа 3000-ға жуық әскери қызметші, 300 әскери техника және 40 ұшу аппараты жұмылдырылды. Қаламызда қоғам қайраткері Аманбек Әбдіхановты еске алуға арналған волейболдан ерлер арасында облыстық дәстүрлі турнир өткізілді. Біріншілікке 14 команда қатысты. Женістің 73 жылдығына орай 15000-ға тарта қарағандылық мәңгілік даңқ шеруіне қатысты. Олар қан майдан шебінде шайқасып, жау қолынан қаза тапқан батыр бабаларының және елге оралған ардагерлердің портреттерін ұстап, қала көшелерімен жүріп өтті. Бұл шерудің алғашқы аялдамасы мәңгілік алау алаңы болды. Ол жерде аймақ басшысы Ерлан Қошановтың қатысуымен митинг ұйымдастырылды. Ұлы отан соғысының 73 жылдығына арналған салтанатты шаралар мәңгілік даңқ атты шеруден басталды. Бұл жерде майдан шебінде қаза тапқан азаматтардың бейнесін ұстаған қала тұрғындары қала көшелерімен жүріп өтті. Шеруде бірі әкесінің, бірі атасының суретін мақтанышпен ұстап жүр. Әрбір батырдың бейнесінде өзінше бір тарих бар. Мәселен, Қанафин Оразгелді бұл шеруге өзінің атасының суретін алып келген. Оразгелді ағамыздың сөзінше оның атасы Харков үшін шайқасып, сол жерде Бөшай Қанапияұлы бастаған бірнеше қазақ жауынгері жау қолына тұтқынға түскен. Кейін уақыт өте келе бұл батырлар тұтқыннан қашып шығып, Югославия жерінде Югославия партизаны деген жасақ құрып, жауға қарсы шайқасып, ерлік жасаған екен. Бүгінде осы батыр атасының ерлігін немересі Оразгелді мақтанышпен айтуда. Немістердің қолына түсіпті ағы, 7 қазақ кейін қашып шығады сол жерде. Ауыр жарақатынан кейін. Содан бұлар Югославияның несінде, Югославияның жерінде бір батальонның командирі рейс Бисен дегенмен со жерде тағы бір поляк бар, не құрады? Югославия партизаны құрылады. Отан соғысының ардагері деп мақтаныш тұтамыз атамызды. Югославия партизаны деп кезінде совет үкіметі кезінде мынау тарих сабағында тарих пәні болатын. Сонда жазылған еді бұл кісінің есімі. Кейіндері мынау болмай кетті, дегенмен оған өкініш жоқ, бірақ біз ешкімді ешқашан ұмытқан жоқпыз. Қайтып оралды, елге оралды. Одан бір балалы болды, одан кейін немере шөбере көр, немерелерін көріп кетті. Ирина Сомова да шеруге атасының суретін алып келген. Оның айтуынша Александр Петрович Сталинград үшін шайқасып, ерлік жасап, сол 1943 жылы көз жұмған екен. Ирина сол жылдары майдан шебінде атасының жасаған ерлігін мақтанышпен жеткізді. Мен атамның жасаған ерлігімен мақтанамын. Ол кісі Сталинград түбіндегі шайқаста ерлікпен қаза тапты. Ол кезде атам бар жоғы 31 жаста ғана болған. Атамның артында 3 баласы қалды. Бүгінде барлық ұрпағы ол кісімен мақтан тұтады. Гоголь және Сәтбаев көшесінің қиылысынан бастаған шеру мәңгілік алау алаңына дейін барды. Бұл жердегі салтанатты шара ерлік жасаған Ұлы отан соғысының ардагерлерін еске алып, ескерткішке гүл шоқтарын қоюдан басталды. Митингке аймақ басшысы Ерлан Жақанұлы да қатысты. Облыс әкімі арнай сөз сөйлеп, барлық ардагерлермен және қала тұрғындарын осындай айтулы мереке жеңіс күнімен құттықтады. Кешегі жауынгерлік парадта елбасымыз ерекше атап айтқандай, барша қазақстандықтар жеңімпаз майдангерлерге мәңгілік қарыздар. Сондықтан ардагерлерге лайықты құрмет көрсету, қамқорлық жасау, ерлігін есте ұстау біздің де келер ұрпақтың да басты парызы. Жалпы соғыс жылдары майдан даласынан 50 миллионнан астам хат жазылыпты. Сол хаттардың ішінде қанша тағдыр, қаншама өмір, қаншама үміт, қаншама қайғы мен қасірет жатыр. Расымен де бұл соғыс бірде бір отбасын айналып өтпеді. Қаншама жас боздақтардың жаны қиылды. Жыл өткен сайын облысымыздағы ардагерлердің саны азайып келеді. Жалпы облысымыз бойынша бүгінде 135 ардагер қалған екен.
Осы ұйымдастырылған салтанатты шараға бірқатар ардагерлер қауымы да қатысты. Олардың сөзіне өкініш емес, болашақ ұрпақ соғыс көрмесін, еліміздің шекарасы тыныш болсын деген тілек қана естідік. Бүгінгі мереке құтты болсын. Сол жылдары біздің халқымыз ауыр және қиын кездерді басынан өткізді. Сол кезде батырларымыздың көрсеткен ерлігінің арқасында бүгін ұрпақтарымыз бейбіт өмір кешудеміз. Барлық батырлардың есімі ешқашан ұмыт қалмауы керек. Сол уақытта біз көрген қиыншылықты келер ұрпақ көрмесін. Отанымыз аман болсын. Барлықтарыңызды мерекемен құттықтаймын. Мәңгілік алау алаңындағы салтанат шара әскери парадпен аяқталды. Қаламыздағы барлық әскери бөлімнің сарбаздары бір саппен ескерткіш алдынан жүріп өтті. Айдар Дәуренұлы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші қарағанды телеарнасы. Митингтен соң аймақ басшысы Ерлан Қошанов жиынға келе алмаған бірқатар ардагерлердің шаңырақтарында болып қайтты. Үйлеріне арнайы барып, хал жағдайларымен танысқан облыс әкімі майдангерлерді құттықтап, ардагерлерге сыйлықтар табыстады. Бұл ардагер Кулешев Александрдың шаңырағы. Александр Васильевич соғыс даласында көрсеткен ерлігі үшін бірнеше медальдармен марапатталған. Соғыстан соң ардагер бірнеше жыл ұстаздық қызмет етіп, жас ұрпақ тәрбиелеген. Биылғы жылдың тамыз айында соғыс куәгері 92 жасқа толады екен. Арнайы құттықтауға келген Ерлан Жақанұлы майдангерге сыйлық табыстап, жылы лебізін жеткізді. Александр Васильевич, домой к вам. Приехали. Поздравить, сказать спасибо. Спасибо, спасибо. Спасибо, что внимание большое в этом году вообще. Ал қаламыздағы мерекелік шаралардың легі Жеңіс саябағында жалғасты. Бұл жерде есімдері мәңгі есте атты концерттік бағдарлама ұйымдастырылды. Сондай-ақ мерекеге арнайы тігілген шатырлардың ішінде келген қонақтар мен ардагерлерге арнап ақ дастархан жайылды. Тіпті палаткалардың ішінде де кішігірім концерттік бағдарламалар қойылып, әндер шырқалды. Ауа райының қолайсыздығына қарамастан саябаққа жиналған жұрттың қарасы қалың болды. Бұл жерде қала тұрғындарына арнап дала асыйы жұмыс істеп барлығына солдат ботқасын таратты. Ал концерттік бағдарламада түрлі әскери патриоттық әндер шырқалды. Атап өту керек, бұл шараға Қарағанды мен Астананың 200-ден аса өнерпаздары өнер көрсетті. Сондай-ақ Қазақстан Республикасының ұлттық ұланы мен қарулы күштерінің ұжымдары да атсалысты. Бұл мерекелік шаралардың басты қаһармандары әрине ол ардагерлер. Соғыс жылдарының куәгерлері майдандық әндерді тыңдай отырып, бұрынғы күндерін еске алды. Олардың қатары да жыл санап сиреп барады. Сол фашистік басқыншыларға қарсы күресіп, бізге жеңіс сыйлаған жандардың ендігі айтар тілегі елімізде соғыс болмасын, жастар бейбіт өмір кешсін. Халқымыз аман болсын, жеңіс күні құтты болсын, бақытты болыңдар, өмірлерің ұзақ болсын, қызметтерің жанды, қызметтерің атақты болсын, үйшілерің, балаларың, өмірлерің ұзақ болсын. Енді аман болса, жетпісе өкітіп тойлаймыз. Сондықтан бәрлеріңізді аман болайық, деніміз сау болсын, кейінгі жастарымыз ұзақты өмір болсын деп, енді біздің тілегіміз сол жастарға жақсы өмір сүрсін деп. Кешке дейін созылған мерекелік концерттің соңы түрлі түсті отшашумен аяқталды. Бұл отшашуды көруге келген қала тұрғындарының қарасы қалың болды.
Айдар Дәуренұлы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Женіс мерекесінде Қазыбек би ауданының әкімдігі, Ұлы Отан соғысының ардагері, үшінші дәрежелі даңқ орденінің иегері Игнатов Юрий Тихоновичті құттықтап қайтты. Ардагерге алғыс білдірген Татьяна Шатохина бейбіт күнді жақындату үшін жанқиярлық ерлік көрсеткен батырға зор денсаулық тіледі. Ұлы Женістің 73-ші көктемін аймағымызда 135 ардагер ғана қарсы алып отыр. Жыл сайын қатары кеміп келе жатқан батырларымыз ұлықтау облыс бойынша кең көлемде жүргізіліп жатыр. Юрий Тихонович, поздравляем вас с праздником Днем Победы. Вы большой, проделали большой путь, прошли войну, восстанавливали хозяйство. Сәуір айында ғана 94 жасқа толған Юрий Тихонович қонақ күтуге әбден үйренген сынайлы. Туған күнінде, ұлы женіс мерекесінде де ардагерді ардақтап, құттықтау тілектерін арқалап келіп жатқандар аз емес. Қазыбек би ауданының әкімдігі де алғашқылардың бірі болып, батырдың хал жағдайын сұрап келді. 18 жасқа тола салысымен соғысқа аттанған Юрий Игнатов майданда радист қызметін атқарған, гвардиялық қатардағы жауынгер Псков облысында неміс шебін бұзып өтуде ерлік жасап, жаяу әскердің аман-есен Синяя өзенінен өтуіне үлес қосты. Латвия астанасы Рига қаласы мен Балтық жағалауын жаудан азат етуде жанқиярлық жұмысымен көзге түскен. 1944 жылы Сталин стратегиялық маңызға ие ірі шабуылдық 10 соққа операциясын жүзеге асыру үшін шешім қабылдап, шешуші әскери қимылға көшуге тапсырма берді. Ондағы мақсат бірнеше бағыт бойынша қалалар мен елді мекендерді фашист басқыншыларынан азат етіп, жаудың көзін жою еді. Мен екі соққы ұрысына қатыстым. Ардагер 1944 жылы Эстонияның Тарту қаласы үшін болған ұрыста толассыз жауған жау оғының астында жүріп жараланады. Дегенмен жағдайдың қиын екендігін білгендіктен радист жарақатын танып алып майдан даласын тастап кетуден бас тартады. Алмастыратын екінші радист келгенге дейін өз қызметін адал атқарған үшін Юрий Игнатов қатардағы жауынгерлер үшін ең жоғарғы марапат саналатын. Үшінші дәрежелі даңқ орденімен наградталды. Ардагер сұрапыл жылдардың естелігін өзі жазу машинкасы мен қағаз бетіне түсіріп, кітап қылып құрастырып шығарған. Енді осы жұмысын баспаға беруді армандап отыр. Бұл кітапта жазылған барлық деректердің шындық екенін дәлелдеу үшін КСРО қорғаныс министрлігінің архивіне сұраныс хат жібердім. Менің қай ерлігім үшін қандай марапат берілген туралы архивтен анықтама келді. Бұл кітапты мен 2009 жылы аяқтадым. Юрий Тихонович бейбіт күні еленген орден медальдарынан гөрі майдан даласында алған атақ марапаттарын ерекше бағалайды. Әскери тәртіппен ел игілігі үшін аянбай еңбек ету дағдысы азаматты бейбіт өмірде де үлкен белестерге көтерді. Арнамыздың түсірілім тобымен қоштасып жатып, батыр Женістің 73 жылдығын тойлап жатқан бүгінгі толқын сұм соғысты көрмей-ақ қойсын деп тілек білдірді. Алмас Мұсабеков, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтар демеушісі Атлант медицина орталығы, Санкт-Петербург. Алғашқы рет Қарағандыда дәрігер Бачиновский 15 сәуірден бастап жеке қабылдау өткізеді. Бас ауру, бас сақинасы, құлақтың шулау, хондроз, сколиоз себебін алады. Бірегей швейцарлық әдіс қолданылады. Асығыңыз, жазба шектеулі, телефон 365-30. Өзіне және өз балаларына дәрісіз және отасыз өмірге рұқсат етіңіз. Тура қазір телефон соғыңыз 365-30. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған.
Ал 7 мамыр күні қарағандылық жауынгерлер мен офицерлер, қарулы күштердің ардагерлері, қала тұрғындары қаламыздағы мәдениет сарай алдындағы алаңда LED-экраннан Отар әскери полигонында өткен жауынгерлік шеруді тамашалады. Биылғы парадта алғаш рет аймақтық қорғаныс бөлімшелеріне жауынгерлік ту тапсырылды. Отардағы айтулы әскери шара қарулы күштердің жоғарғы бас қолбасшысы елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың қатысуымен өтті. Разведывательно-ударный беспилотный летательный аппарат «Винглок» в целях дезорганизации управления незаконного вооруженного формирования наносит удар по пункту управления террористов высокоточным боеприпасом. Ел тыныштығы мен қауіпсіздігін қорғайтын мұнға жуға әскерилер мәдениет үйе алдында сап түзеді. Қала әкімі ардагерлер мен тұрғындар Отар бөлімде өткен әскери шеруді үлкен экраннан тамашалады. Жауынгерлік парадқа қатысқан жоғарғы бас қолбасшы Нұрсұлтан Назарбаев сарбаздарды және барша қазақстандықтарды отан қорғаушылар күнімен құттықтады. Бүгінгі мереке ер азаматтармен қатар сап түзеген қайсар қыздарымыз да ортақ. Мемлекет отан қорғаушыларға әрекше қамқорлық көрсетіп келеді, көрсете береді. Өткен жылы әскери қызметкерлердің лауазымдық жалақысы 25%-ке артты. Әскерилерді тұрғын үймен қамтамасыз ету мәселесі шешімін өз ретімен тауып жатыр. Мұның бәрі қарулы күштер сарбаздарының ар-намысы мен айбынын арттыруға жол ашады. Сондықтан мен сіздерді әскери антқа адал болуды деп сенемін. Баршаңызға амандық, бейбіт өмір, бақ береке тілеймін. Мерекелеріміз құтты болсын. Қазақстан Республикасының қарулы күштері жасасын. Ура! Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың атынан жауынгерлік тулар тапсырылады. Бұл жолғы әскери шерудің тағы бір ерекшелігі алғаш рет аймақты қорғаныс бөлімшелеріне жауынгерлік ту тапсырылды. Қабылдап алғандар облыс әкімдері Астана мен Алматы қалаларының басшылары болды. Республикалық шеруді тұрғындармен бірге Қарағанды әскери гарнизоны және Жасұлан мектебінің оқушылары да келіп көрді. Қарағанды қаласында 1200-ден астам әскери қызметшілер жиналып, Астана өңірінің қолбасшылығының атынан Атар 40-шы базасында өтіп жатқан жауынгерлік парадты барлығымыз көріп тамашалап отырмыз. Бұл жерде біз жаңа технологиялармен, жаңа қару-жарақтың, жаңа әскери техникалардың, жаңа әуеде қалай атылған әскери техникалардың жақсы тамашаладық. Бүгінде біздің Қазақстан Республикасының қарулы күштері қарқынды дамуда. Ал жол болсын Тәрілхан шеруді тамашалауға өзінің 5 жасар ұлын алып келген екен. Оның айтуынша патриоттық сезім мен әскери тәртіпке кішкентай кезден бастап тәрбиелеу қажет. Қазақстан Республикасының Атарда өтіп жатқан жауынгерлік парадты көруге ұлыммен келіп тұр. Болашақта ұлымның патриоттық сезімін ояту үшін және барша ер азаматтарды осы ұлы мерекемен құттықтауға келіп тұрмын. Сап түзеп өткен сарбаздарын шеруінен кейін ауыр техникаларының жұмысы көрсетілді. Реактивті ұшқыштар нысанға оқ жаудырып, берілген тапсырманы жоғары деңгейде орындап шықты. Сарбаздардың да атыс құралдарын басқару мүмкіндігі паш етілді. Рахат Асайын Талғат Бегелдинов атындағы Жасұлан Республикалық мектебінің оқушысы. Ол отан қорғаушы күні алғаш рет сап түзеп, әскери шеруді тамашалады. Рахат болашақта офицер болғысы келеді. Жауынгерлік парадты тамашаладық, өте жақсы әсер алдық, өте рухани байыдық деп айтсам болады. Яғни мен осы Қарағанды Республикалық Жасұлан мектебінің тәрбиеленушісімін, қазіргі таңда болашақта офицер болғым келеді. Себебі бұл офицер болу, отандық қорғау, ол өте абыройлы іс деп ойлаймын. Шартты ұрысқа бас аяғы 3000-нан астам сарбаз бен сардар, 300-ден аса әскери техника және 40 шақты әуе көлігі жұмылдырылған. Әскери шеруден кейін қарулы күштеріміздің қуаты мен әскери әлеуметімізді көрсететін сарбаздар сап түсіп әскери оркестрдің сүймелдеуімен жүріп өтті. Ай
Ажашкын Сисен, Аман Кожанов, Дастан Шанин, Бірінші Қарағанды телеарнасы. Жыл сайынғы дәстүрмен биылда жауынгерлер әндерінің фестивалі өтті. Мәдени шараға аймақта орналасқан әскери бөлімдер, полиция қызметкерлері мен студенттер қатысты. Сондай-ақ саябақтың ішінде орналасқан шатырлы қалашықта жұртшылық жауынгер ботқасының дәмін татты. Бір тілімнан қара құмық ботқасы қан майданда жауынгерге нәр беріп, қайратымен айбатын асырған. Дәл осы астан бүгін қарағандылықтарда ауыз тиді. 300-ден астам адамға шақтаған ботқа 1941-45 жылдары Сұрапыл соғыста сарбастарға тамақ пісірген далалық ақсыханаға ұқсайтын мына алаңда әзірленді. Мұнда 120 келіден астам ботқа пісірілген. Жас буын аталарының ерлігін ұмытпай, жеңістің дәмін татсын деген мақсатта ұйымдасты. Сарбаз ботқасынан дәм татумен қатар дәстүрге айналған әскери әндер фестивалі өтті. Мәдени шараға қатысыған 30-ға жуық сарбаз дүйім жұртқа өз өнерлерін көрсетті. Онда туған жерге деген махаббат, жауынгерлер туралы әндер мен екінші дүниежүзілік соғыс жылдарындағы ескі әндер де шырқалды. Ән байқауына қатысушылардың бірі 9 жыл әскери лазеретте медбике болып жұмыс жасап жүрген Эльвира Алтынбекова. Ол болашақта да аталмыш шараларға қатысып, екі саланы қатар алып жүруге ниет. Әскери шенді көбейтуге, одан кейін әрқашанда осылай қатысып отырған. Медбекем болып жұмыс істеймін әскерде, өзім адамдарға тек қана көмектескім келеді әрдайым. Сол үшін осы әскерге келдім, біздің жауынгерлерімізге көмектесем деп. Ұйымдастырушылар осындай тағылымды шара әскери бөлімше сарбаздарының абырой беделін арттырып, отаншыл рухты көтерумен қатар мерекелік көңілгі сыйлайды деп есептейді. Өйткені бүгінгі тәуелсіз Қазақстан жауынгерлері жан-жақты болуы шарт. Аталмыш фестиваль арқа жерінде 10 жылдан бері өткізіліп келеді. Бұл ең алдымен еліміздің әскери құрылымдардың тек қана біздің шекарамызды, тыныштығымызды күзетіп, одан бөлек олардың өнерге де жақын екенін айшықтап көрсету, және де біздің қала тұрғындарына осындай мерекелік тамаша көңіл-күй сыйлау мақсатында өткізілуде. Сарбаздар арнайы музыкалық білімі бар кәсіби мамандардан кем түскен жоқ. Барлық қатысушылар арнайы диплом мен сыйлықтарға ие болды. Ажашқын Сисен, Аман Кожанов, Дастан Шанин, Бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда қоғам қайраткері Аманбек Әбдіхановты еске алуға арналған волейболдан ерлер арасындағы облыстық дәстүрлі турнир өткізілді. Біріншілікке 14 команда қатысты. Аманбек Түсіпханұлы облыстағы құзырлы мекемелерде және аудандарда басшылық қызметтер атқарған азамат. Қайраткерді еске алу турниріне әріптестер мен әкімдік өкілдері де қатысты. Салауатты өмір салтын қалыптастыру мақсатында өткізілген облыстық біріншілік 8 жыл қатарынан ұйымдастырылуда. Марқұмды еске алу турнирі ең алғаш рет Шет ауданында өткен. Аманбек Түсіпханұлы Шет ауданы Қарабұлақ ауылында туған. Қарабұлақ жұмыскер ауылдарында атқарған еңбегінің жемісін жергілікті халық әлі күнге дейін игілікке пайдаланып келеді. Іскер азамат Жанарқа Абай аудандарында әкім бола жүріп те халықпен етене араласқан. Облыстық көші-қон және облыстық су шаруашылығы басқармаларында басқарған. Аманбек аға халық ағарту саласының үздігі Жанарқа Абай аудандарының құрметті азаматы атақтарымен марапатталған. Осынау азамат ел есінде жарқын бейнесімен қалды дейді әріптестері. Аманбек Түсіпханұлы Абай ауданында аз уақыт әкім болып жұмыс жасаса да көп нәрсені істеп үлгерді. Ол кісі ауданның әлеуметтік-экономикалық дамуына, сондай-ақ спортты насихаттауға өз үлесін қосты. Аманбектің өзі спортқа өте жақын болатын. Волейболмен қатар теннисті де жақсы ойнайтын. Көп жылдан бері еске алу турнирін отбасы мүшелері ұйымдастырып келеді. Жыл сайын командалар саны артып, қарқынды түрде дамып келе жатыр.
Абдыханов қарналған ерлер арасындағы волейбол турнирін Аманбек Түсіпханұлы атындағы қор ұйымдастырды. Аталмыш ойынның аясы жылдан жылға кеңейіп келеді. Биылғы жылы шекаралас Қырғызстаннан да командалар келіп қатысқан. Жарыс ұйымдастыруда өңірдегі спортты дамыту және алыс ауылдарда кәсіби командалық ойыншыларды қалыптастыру көзделген. Финалға ойыншылардың ішінен 4 команда іріктеліп шықты. Ақтық сайысқа шыққан Астана және Павлодар командаларының ойындары да өтті. Бас төрешінің айтуынша, биылғы турнирге барлық командалар жақсы дайындықпен келген. Біздің негізгі мақсат спорт, волейболды осы Қарағанды қаласында насихаттау, Қарағанды облысында деп айтайық. Және де облыстық деңгейде жас балдардың спорттық шеберлігін, волейболдағы шеберлігін жетілдіру болып саналады. Қазіргі таңда спорт шеберліктері өте жақсы, жарыс жоғары деңгейде өткізілуде. Жарыс барысында үздік ойыншыларға да қомақты сыйлықтар тапсырылды. Бас жүлдені астаналықтар қанжығасына байлады. Астана ұжымы кубокпен 500 мың теңге ақшалай сыйақы еншіледі. Бұл жеңімпаз команда республикалық сайыстардан да жүлдемен оралып жүрген көрінеді. Қарсыластарымыз жақсы дайындықпен келген екен. Алғашқы Қырғызстан және финалдағы Павлодар командаларымен өткен ойын мықты болды. Басқа командаларда осал емес. Биылғы турнир тартысты өтті. Ұйымдастырушыларға үлкен рахмет. Келер жылы да қатысуға ниеттіміз. Жеңгенімізге өте қуаныштымыз. Біріншілікте 4 орынға дейін жүлде белгіленген. Бірінші орынға Астана ұжымы ие болса, 250 мың тағайындалған екінші орынды Павлодар командасы еншіледі. Ал үшінші орынды қарағандылық Сарыарқа команда қанжығасына байлап 150 мың теңге ақшалай сыйлық алды. Төртінші орынның жүлдесі Ақмола ұжымына берілді. Оларға 100 мың теңге көлемінде сыйлық табысталды. Жалпы волейбол жарысы көптің көңілінен шықты. Бұл жарыс алдағы уақытта халықаралық деңгейде жалғасын табады деп күтіліп отыр. Ажырқын Сисен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақтаған бүгінгі арнамызда келіпшіген ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарыңызды бөлісіңіз келсе, редакциямыздың 420649 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегіде жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Өздеріңізден қорықтасамын. Амандықта жүрсінші.